Жамбыл облысында әлеуметтік мәселелерді шешуге және ауыл тұрғындарының тұрмыс-тіршілігін арттыруға ерекше көңіл бөлінуде. Мәселен, биыл Байзақ ауданында 173 жобаны іске асыруға 12,9 миллиард теңге қарастырылған. Бюджет қаражатын 143 шақырымдық автомобиль жолдарын, әлеуметтік нысандарды салуға және жөндеуге, ауыз су, газ, электрмен жабдықтауға, абаттандыруға және басқа да әлеуметтік маңызы бар жобаларға бағыттау жоспарлануда. Ал өткен сенбі күні облыс әкімі жұмыс сапарымен Байзақ ауданына барып, жөндеу құрылыс жұмыстарының барысымен танысты. 2000-нан астам адам тұратын Қостөбе ауылында ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 75 оқушыға арналған мектепті қосымша кеңейту құрылысы жүргізілуде. Кеңейту жобасында асхана мен спорт зал бар болғанымен акциялық қамтылмаған. Бердібек Сапарбаев бұл олқылықты түзетіп, жобаға түзетулер енгізу керектігін ескертті. Жалпы биыл ауданда бір жаңа мектеп және екі жапсарлас ғимараттың құрылысы жүргізіліп, 9 мектеп күрделі жөндеуден, 12 мектепте ағымдағы жөндеу жұмыстары атқарылмақ. Өңір басшысы осы ауылдағы су тарту нысандары мен су құбырлары құрылысының барысымен де танысты. Бұл жұмыстарға 27 адам жұмылдырылған десек, оның 15-і жұмыспен қамту орталығы арқылы тартылған. Ынтымақ ауылдық округінің Мәдімәр ауылы Жамбыл облысының ең үлгілі ауыл атағына үміткер. Ауыл тұрғындары ауыз су, электр энергиясы және газбен қамтылған. Мәдениет үйі мен пошта бөлімшесі бар. Бүгінде спорт алаңы салынуда. Жыл басынан бері мұнда бірде бір құқық бұзушылық тіркелмеген. Сонымен қатар ауыл тұрғындары қайырымдылықпен белсенді түрде айналысып келеді. Айталық, көпбалалы отбасына әкімдік 15 соттық жер телімін және құрылыс материалдарын бөлсе, ал ауыл тұрғындары аталған отбасына өз үйін тұрғызу асарлатып қол үшін беруде. Ауылдағы 1965 жылы салынған орта мектепте 300-ден астам бала білім алуда. Биыл оқу орнын күрделі жөндеу үшін жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 280 миллион теңге бөлінген. Бердібек Сапарбаев мектеп аумағын абаттандыру қажеттілігін атап өтті. Көктал ауылында аймақ басшысы сумен жабдықтау жүйесінің құрылыс барысын барлады. Биыл ауданда ауыз сумен қамту бағытындағы 10 жобаны іске асыруға 4,7 миллиард теңге қарастырылған. Су құбыры Талас, Саркемер, Байзақ, Көктал, Қостөбе, Сенкібай, Жаңатұрмыс және Бурыл ауылдарына тартылмақ. Мәдімар және Дихан ауылдарындағы желілер де жөндеуден өтетін болады. 13 мыңға жуық тұрғыны бар Бурыл ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешенін, орта мектептің 180 орындық мәдениет үйінің құрылысы басталып, су құбыры желісін қайта құру, бірқатар көшелерді жарықтандыру жүргізу жоспарлануда. Өңір басшысы нысанның құрылыс барысымен танысып, ақсақалдармен кездесті. Аят Асқарбекұлы, Ахан Әбілхайыр, Азат Байтемір, 77 News, Байзақ ауданынан.